Астана күнне арналған айтулы шаралардың бірі классикалық әуендердің керемет кеші әдеттегідей Есіл жағасында өтіп жатыр. Биылғы шараның ерекшелігі аты әлемге әйгілі авторлармен қатар қазақстандық композиторлардың туындылары да көпшілікке жол тартты. Ал бірегей кештің өзге де басымдықтарын тілшіміз Аслан Қажиевтан сұрап білейік. Аслан, сөз кезегі өзіңде. Аслан? Я аспанасындағы классикалық әуендер көші бұл бұрынғылардан бөлектеу. Бұған ең біріншіден Есілдің жағасына жайғастырылған ерекше сахна дәлел. Шығыс стилінде кескінделген керемет көрініс көпшіліктің көзайымын айналды. Көпшілік демекші классикалық әуендер кешіне тек сықаққан талғампаздар ғана емес, қарапайым қала тұрғындары мен қонақтары да қаптап келгенін көріп отырмыз. Жалпы қарасы мыңнан асып жығылады. Ал аспанасындағы кештің атауы әлі өзгермеген. Әдеттегідей әуен ағысы деп аталады. Сонымен қатар биылғы шараның басты басымдығы деп Түркиядан келген қонақтарды айтуға болады. Анкара қаласындағы мемлекеттік опера және балет театрының әртістері аспан астындағы кештің көркін қыздырмақ. Сонымен қатар биылғы шараға Алматының опера және балет театрының қос тартуы бар екен. Яғни бірер сәттен кейін көрермендер Шахерезада және Кармен Сюита қойылымдарының куәгері болады. Ал басқа да қызықтар жайында осы кештің басқасында жүрген мамандардың өз аузынан естіп білейік. Қазір қасында бүгінгі кештің көркемдік жетекшісі Қуаныш Оразғалиев мырза тұр. Қуаныш аға, жалпы бүгінгі шара туралы бір сыпыра айтып шықтық. Айтылмай қалған басқа да қандай ерекшеліктері бар? Біз 7-ші жыл өтіп жатырмыз фестивальді. Биылғы ерекшелігі ең біріншіден сахнаны көріп тұрсыздар. Жаңадан сахна ойнап салдық. Бұл сахна біздің қазақтың үлкен қара үйіне ұқсаған сахна. Екіншіден болмаған лауазымдық шоу болады. Сосын мына көрермендерге отырғызып отырмын. 770 орын жағасын жауып жағада тұрған халық. 7 жылдан бері біздің мақсатымыз Астананың халқын, Астананың қонақтарын осында классикалық музыкаға осыны үйретіп отырмыз. Осы фестивальді үшінші күні жабады. Алматыдан арнайы шақырып отырмыз. Мемлекеттік камерата, Қазақстан камералық оркестрі, белгілі Гауһар Мырзабекова. Осында үш күн тамашалайды. Жаңа өзіңіз айтып кеттіңіз, бүгінгі шара бүгінмен бітпейді, бірнеше күнге созылады. Алдағы үш күнде көрермендерге қандай тартуларыңыз бар, қандай сыйлықтарыңыз бар? Ертең айтып кеттік, қазір мына Түркия оркестрі ойнап отыр. Ертең Алматыдан Абай атындағы опера және балет театрының балет тобы келеді. Олар Николай Римский-Корсакский Шахерезада деген балетті көрсетеді. Бизнес-шендердің Кармен Сюитасын көрсетеді. Ал үшінші күні Камерата Қазақстаны мемлекеттік камера оркестрі. Олар өзінің сол өнерін көрсетеді. Рахмет. Естеріңізге сала кетейік, бізбен бірге болған кештің көркемдік жетекшісі Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Қуаныш Абдуллаұлы. Ал жалпы бүгінгі шара аспан астындағы кеш үшті шоумен аяқталады. Астана күніне арналған басқа да қызықтарды алдағы сағаттарда дәл осылай хабарлап отырамыз. Сөз кезегін студияға беремін. Рахмет, бізбен бірге тікелей байланысқа шыққан тілшіміз Аслан Қажиев.